Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыста коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны артты. Мәселен, күні кеше аймақта қауіпті індетті жұқтырудың 43 жағдайы анықталса, оның 25-і қалада тіркелді. Көрсеткіш көбейе берсе, карантин талаптары да сөзсіз күшейеді. Салаға жауапты облыс әкімінің орынбасары Балжан Шаменова денсаулық сақтау мекемесі өкілдерімен кездесіп, жағдайды бағамдады. Өткен тәулікте тіркелген 43 жағдайдың жартысынан көбі инфекцияны қарым-қатынас арқылы жұқтырғандар. Ал оларға ем-дом шараларын жүргізетін дәрігерлердің екпемен қамтылуы алғашқы қатарда болуы керек. Бүгінде шаһарда тұрғындарға медициналық қызмет көрсететін емхана қызметкерлерінің екпемен қамтылуы 30-68% аралығында. Жиында Балжан Мөрәліқызы медицина мамандарының вакцинациялануына баса мән беру қажеттігін айтты. Сондай-ақ нөмірі 1-ші, 3-ші және 5-ші қалалық емханаларда санитарлық талаптардың сақталмауы жағдайлары кездестірілген. Әсіресе келушілер әлеуметтік арақашықтық, бетперделік режим деген ұғымдарды мүлде ұмытқан. Мұндай салғырттық індеттің өршуіне тікелей әсер етпек. Жиын қорытындысында облыс әкімінің орынбасары емхана басшыларына бірқатар тапсырмалар жүктеп, індетпен күресте табандылық танытуға шақырды.